Әдебиет әлемінің абызы Гоголь атындағы облыстық кітапханада халқымыздың танымал қаламгері, қоғам қайраткері Әбдіжәміл Нұрпейісовтің 100 жылдығына арналған әдеби кеш өтті. Көрнекті жазушының шығармашылық мұрасын насихаттау жайында келесі бейнесюжетте. Әдебиет әлемінің абызы атауымен айшықталған әдеби кеште қазақ әдебиетінің көрнекті жазушысы Әбдіжәміл Нұрпейісовтің шығармашылық мұрасын кеңінен насихаттауға, оның қаламынан шыққан туындыларды жаңа буын өкілдеріне таныстыруға ерекше мән берілді. Қаламгердің еңбектері оқырманға ой салып, түрлі мәселелерге бейжай қарамау керектігін меңзейтін туындылар. Бұл кеште әдебиет әлемінің абызы деп атау да бекер емес. Қазақ әдебиеті саласына өлшеусіз үлес қосқан қаламгердің ғұмыр жолына қарап отырып, ұлт тарихының өткен ғасырдағы тұтас тарауларын аңғаруға болатын айтылды. Әдеби кеште өткен ғасырдағы нәубетті жылдар ауыртпашылығы қазақ халқына түскен зобалан жайында да айтылды. Әбдіжәміл Нұрпейісов 1921-1922 жылдардағы ашаршылықтан кейін дүниеге келіп, сол нәубетті көрді. Ашаршылық боп халықтың бір талай қырылып қалғаннан кейін 24 жыл дүниеге келген. Көрдіңіз бе? Есін жиып жүріп баяғы мектеп баратын кездерде 29 жылдардың аяғында бұл кісі кәдімгідей әлгі жаппай күштеу болды ғой, әлгі халық ауқаттылардың барлығын малын сыпырып алып оларды жер аударып жүрді. Содан кейін малдың бәрін үкімет алады деді, үкімет асырай алмай қалды, мал қырылды. 31-32-де сылқиған тағы да келмес сұмдық аштық болды, бәлен миллион халық қырылып қалды. Соны көріп өскен, жас болса да көріп өскен адам. Өткен ғасырда елбасына күн туған қайғылы қасіретті жылдарды зобаланды көріп өсіп, одан кейін 18-ге толар толмас шағында соғысқа аттануы, отты жылдардағы арпалысы жазушы Әбдіжәміл Нұрпейісовтің шығармасына арқау болды. Жазушының қаламынан туған туындылар қазақ әдебиеті алтын қорына қосылған қымбат қазына, деді шараны ұйымдастырушы кітапхана ұжымы. Әдеби кешке қатысқан оқушы жастар сахналық үзінді арқылы Әбдіжәміл Нұрпейісовтің танымал туындысы «Қан мен тер» шығармасындағы басты кейіпкер Еламан Аманнын ішкі жан дүниесін, күйзелісін көрсетуге тырысты. Мен бұлай өмір сүре алмаймын. Өзімнің халқым үшін, өзімнің елім үшін күресуім керек. Менің қалам осы жерге төгілсе де, терім осы жерге сіңсе де, мен өз жолыма қайтпаймын. Басқа мал жоқ. Әдеби кеш барысында жазушының өмір жолы мен қазақ даласындағы саяси жағдайларды, әлеуметтік мәселелерді, қоғамдағы өзекті жайлар, адамдар арасында қарым-қатынасты үлкен толғаныспен қозғаған шығармалар жайында әңгіме қозғалды. Шара соңында «Теңіздей толқыған қаламгер» атты кітап көрмесіне шолу жасады. Бақыт Құрматуова, Зұлхарнай Есмахаев, Данил Заславский, 5-ші арна.